Алматыда жылу құбырларының 60%-нің тозығы жеткен. Жаз басталса, қалада көшелерді қазып, құбыр жөндеу жұмыстар жүргізіледі. Бұл қыстың ғамы. Дегенмен, алдағы қыс алматылықтар үшін қамсыз өтеме. Жұмыстың нәтижесі қандай? Қазір әріптесім Гүлжан Көленқызы тікелей эфирде осыны баяндамақ. Гүлжан? Қайырлы күн, алматылық тұрғындар үшін қазір аптап ыстық басты мәселе отыр. Бүгін қалада 38 градус ыстық. Ауа райын болжаушылар шілденің шіліңгір ыстығы әлі тағы бір аптаға жалғасады деп отыр. Аптап ыстық алдағы қыстың қаһарынан хабар берсе керек. Қыстың қамын жаз ойла демекші, қала билігі жылу маусымына дайындықты әлдеқашан бастап кеткен. Дәл ортасынан қазылған көшелер тұрғындарға жайсыздық тудырғанымен қыс қамсыз өтеді деп сендіріп отыр құзырлы мекеме өкілдері. Қазір біз тұрған Жетісу ауданындағы жылу құбырларының жұмыс істеп тұрғанына 35 жылдан асқан. Жалпы құбыр желілерінің қызмет көрсету уақыты 15-20 жыл екенін ескерсек, осы аумақтағы құбырлар жылу маусымында апат қаупін тудыратыны анық. Сондықтан осы жерде қазір 6 шақырымға жуық жылу құбырлары ауыстырылмақ. Мергер компания өкілдерінің айтуынша, бұл құбырлар соңғы технологиямен жасалған және 40 жылға жуық қызмет етеді. Бұл әрине уақыт көрсетеді, себебі жылу маусымында техникалық тексерудің өзінен өткен кейбір аумақтар қыстың ортасында жарылып, тұрғындарды әбігерге салып жататыны анық, жасырын емес. Сондай-ақ биыл жылу қазандықтарда жөндеуден өтеді. Бұл құрылғылардың жылу өндіру қабілетін 2 есеге арттырады деп отыр. Осылайша біз жаңағы жылу маусымындағы болатын апаттардың алдын аламыз деп отыр. Айта кетейік, қалада көптеген үйлер орталықтандырылған жылуға қосылған, ал олардың барлығы қыста қамсыз өтеді деген сенім бар. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Студия. Рахмет. Айта кетейік, бізбен тікелей байланыста тілшіміз Гүлжан Көленқызы болды. Жаңалықтарды ары қарай жалғастырамыз.